Әлемде бренд маркалы мұнай бағасы 7 жылдан бері алғаш рет 87 доллардан асты. Лондон биржасында энергетикалық шикізат 0,54% қымбаттаған. Блумбергтің мәліметінше мұнай бағасының өсуіне Йемендегі көтерілісшілердің Біріккен Араб әмірліктеріне дрондармен шабуылдауы. Коронавирустың омикрон штамы сұранысты қатты төмендетпейді деген болжам себепші. Кейбір сарапшылар жыл соңына таман мұнай бағасы қазіргі деңгейде сақталатынын болжап отыр. Ал Goldman Sachs алдағы 2 жылда бренд маркасының бағасы 100 долларға жетуі мүмкін екен жоққа шығармайды.